Қазақ руханияты тағы бір құнды еңбекпен толықты. Елордада журналист, жазушы, марқұм Қуандық Шамахайлының «Шөлейт шақта менің сатып алған күйім» атты кітаптарының тұсаукесері өтті. Жаңа туындылардың бірі аударма жинағы, енді бірі қаламгердің өз шығармалары. «Шөлейт шақта» кітабы жазушы өз өмір сүрген қоғамда түрлі образдар арқылы бүгінгі заманның өзекті мәселелерін қозғаған. Ал аударма жинағында шетелдік классиктердің үздік әңгімелері қазақы таным түсінікпен тәржімаланған. Тың шығармашылығының барлығы өзі ана қоғамның шындығына ашуға арналған, өзі жазушы ретінде де, журналист ретінде де жалпы кезеген уақытта қоғамдағы өзекті мәселелерді көтеруге тырысты.